Кеш жарық, құрметті көрермен, хабар арнасының эфирінде бетпе-бет бағдарламасы. Бағдарлама жүргізушісі мен Бақтияр Мәкенұлы. Бетпе-беттің бүгінгі қонағы Қазақстан Республикасының парламент мәжілісінің депутаты Нархан Мыңбай. Нархан Қамзабекұлы, студиямызға қош келдіңіз. Жақында ғана елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың тарихымыз бен мәдениетімізді танытып, құнын көрсеткен ұлы даланың жеті қыры мақаласы баспа бетінде жарық көрді. Осы мақаланың түпкі мақсаты туралы, мән маңызы туралы айтып өтсеңіз. Жалпы елбасының мақаласы туралы жеткілікті дәрежеде жалпы әлде жалғасып жатыр бұқаралық ақпарат құралдарында. Көп адамдар, көп зиялы қауым өкілдері, тіпті мынау бизнес өкілдері өздерінің ойларымен бөлісіп жатыр. Бұл мақаланың егер тереңдеп түсінетін адамға ол тарихи сабақтастықтың бір көрінісі деп айтуға болады. Және бұл мақала тек қана бір мынау мәдениет болмаса тарих төңірегіндегі адамдарға емес, бұл жалпы қоғамдағы барлық жіктеріне қоғамның арналғандай, өйткені көп символдық мағыналар бар. Көп адамдар бұны өзі сол қалпында түсініп, сөзбе сөз түсініп қана одан ары қарай тереңдеп оның мағынасына бір тереңдеп жатқандары шамалы. Өйткені бұл мақалада символдық мәні бар дейтінім, біздің ата-бабаларымыздың қай кезде де болса да жаңағы алдыңғы қатардан табылып, озық ойлы, қазіргі тілмен айтқанда бір инновациялық шешімдер қабылдаған туралы айтылады. Яғни қазіргі заманның көшінен қалмау үшін сондай деңгейде сол бұрынғы жеткен жетістіктерді ары қарай дамытып, және сондай бір үлкен барлық салада да алдыңғы қатардан көрінуге шақырады. Тек қана жаңа тарихшылар болмаса, археологтар болмаса, мәдениет танушылар емес, бұл барлық салаға қатысты, өйткені біздің мынау ойлау жүйемізде, біздің мынау өзіміздің ата-бабаларымыздың болмаса біздің шыққан тегімізді білмей, былай өзіміздің құндылықтарымызды бағаламай, біз алға жылжи алмаймыз. Соны елбасы қадап айтып отыр. Яғни біз ешқашан өзіміздің құндылықтарымызды ұмытпай, және соны ары қарай дәріптеп, және өзімізді өзгеге таныту үшін алдымен өзіміз танып алуымыз керек. Мен осы орайда бір ой айтқым келеді. Мәселен, біз мынау енді сыншыл, міншіл халықтан гөрі өзіміздің мынау қанағатшыл, және өзіміздің барымызды бар деп айтатын халық деңгейіне көтерілдік. Сондықтан осы мүмкіндікті пайдаланып, бар нәрсені де дұрыстап айтуымыз керек. Және оны ешкім ойдан шығармайды. Болмаса бір әсірелеп айтпайды. Бар нәрсені егер дұрыстап айтатын болсақ, тарихи негіздеп, өйткені елбасы айтқан сол мақаласында, ол әр мәселе көтерілген, ол терең талдауды, және бұлай мағынасына терең бойлауды қажет етеді. Яғни бұл проблемалардың барлығында жай жеңіл-желпі қарауға болмайды. Айтқанда да, жазғанда да терең қарап, жалпы мынау елдің құлағына, елдің санасына әсер ететін деп айту керек. Осы мақалада айтылған түркі әлемінің бесігі деген тарихи тұжырымға тоқталсақ, өзіңіз білесіз, енді сонау Алтайда қазір көптеген қорғандар ашылып жатыр, жаңағы зерттелмеген көптеген жаңағы қазбалар да табылып жатыр, айтқанда тарихи. Мынау батыста да өзіңіз білесіз, алтын әйелді тапқан, өзіміздің Есікте Алатау бөктерінде алтын адам. Осы жайлы өзіңіздің ойыңыз, жалпы осы тарихи мұрамызды біз қаншалықты былай айтқанда алып жүрміз қазіргі таңда? Бұл да бір күрделі сұрақтың бірі, өйткені біздің жердің астында көміліп жатқан байлықтарымыздың барлығы көп, әсіресе мен археологиялық қазбаларды да еске алатын болсақ, шындығында да Қазақстанның тек бір бұрышында емес, төрт бұрышынан да жақсы сондай құнды біздің тарихымыздың жетістігін әйгілейтін сондай артефактілер табылып жатыр. Ал енді былай қарасаңыз, соларды ғылыми айналымға түсіру жағы қалай? Және кім соларды қазба жұмысымен кім айналысып жатыр? Біздің археологтарымыз, Құдайға шүкір, бар деп айтуға болады. Олардың жетістігі де жоқ емес. Әлемдік деңгейде жұмыс істеп жүргендері де бар, бірақ алайда біз мынау қазіргі жастардың осы археологияға халықаралық стандарттар бойынша археологияны зерттейтін, және археологияны бір жүйеге қоятын бізде ғылымды дамытуымыз керек. Бұл да мен ойлаймын, тиісті институттар бар, ғылыми зерттеу институттары, тиісті солар мамандар бар, осыларға үлкен ой салу керек деп ойлаймын. Өйткені былай қарасаңыз, кезінде мынау мәдени мұра бағдарламасы, бұл әлемде жоқ бағдарлама. Осы талай шет елде болдық, сонда осы бағдарламаға таңдайын қағып, мұндай бағдарлама керемет екен деп таңғалған талай жұрттарды білеміз. Елбасының осы бастамасымен мәдени мұра бағдарламасы 2004 жылдан бастап мынау
әлігінгі дейін жалғасып келе жатыр ғой шынында да. Бірақ сонда жіберілген кейбір кемшіліктер бар. Онда айтуымыз керек, өйткені кемшіліксіз іс болмайды, үлкен жұмыстар жасалды. 41 елден қаншама мұрағаттар әкелінді, тіпті 30 мыңнан астам тарихи құжаттар әкелінді. Ал енді мынау жаңағы қазбаға байланысты жаңағы археологиялық мынау біздің облыстардағы оқу орындарындағы археологтарды да қосты осы іске. Сонда олардың көпшілігі қазды тапқан дүниелер де бар, бірақ оның барлығы бір тиісті тізімге, реестрге алынбады. Өйткені мысалға жоғарғы оқу орынның музейі деп айтады, болмаса бір оқу орындарының мектептің музейі деп айтады. Осы істе біз бір жүйеге келтіруіміз керек. Бұл мынау білім және ғылым министрлігінің айналысатын жұмысы. Өйткені сол жиналған, болмаса тапқан көптеген құндылықтардың барлығының тізімі жоқ. Оның бәрі тіркеуге алыну керек, одан кейін ғылыми негізге, ғылыми айналымға түсу керек, оны зерттеу керек, оған есеп беріп отыру керек жылда. Сол мәселеден бізде кішкене кемшіліктер болды. Ал енді осы мынау ұлы даланың жеті қырына байланысты атқарылатын жұмыстарда сондай кемшіліктердің қайталанбауына біз кепіл болуымыз керек, және соған соны ойластыруымыз керек. Жаңа өзіңіз айтып кеттіңіз, жалпы мұрағатқа байланысты елбасы мақалада архив 2025 деген үлкен бір тапсырма ретінде беріп отыр. Былай айтқанда осы жаңағы көптеген мына басқа елдердегі, мына көршілес елдердегі біздің көптеген мұрағаттарымыз сонау көне тарихтан қалып қалған, зерттелмеген, келмеген бізге деген сияқты. Осыған өзіңіз тоқталсаңыз, біраз жұмыстар жасалды ғой осы мұрағатқа байланысты. Енді өзіңіз жоқ, жасалған жұмыстар көп, бірақ атқарылатын жұмыс одан да көп. Өйткені бұл архив деген мәселеге кез келген мемлекеттің бір сұтыны архив деп айтуымызға болады. Өйткені мемлекетте жасалған жұмыстардың, атқарылған істердің барлығын құжат түрінде, соның бәрі дәлелдемесі болу керек. Ғылымның өзі дейді, беделге тоқтамай, дәлелге тоқтайды дейді. Дәлелдің ең бастысы архив. Ал енді архив мынау 2025 жылға дейін 7 жылдық бағдарлама жасау деген, бұл шын айтқанда үлкен бір жанашырлық біздің өзіміздің тәуелсіздігіміздің тарихына, бұрынғы тарихымызға, жалпы қазақтың тарихына деген үлкен жанашырлық. Және мен ойлаймын, бұл істе де бізде мемлекеттік көзқарас керек. Мемлекеттік көзқарас дегенім қалай? Мемлекеттік көзқарас дегенім, біріншіден біз халықаралық стандарттарды игеріп алуымыз керек осы архив ісіндегі. Және архив ісінде қазіргі мынау бәрі сәйкес келіп тұр ғой, мына цифрландыру жүйесі көп жұмысты оңайлатады, қол жетімді жасайды бұның барлығын. Ал енді осыған іске де мен айтатыным, өкінішке орай бізде нағыз архив мамандары тым аз. Бар, бірақ аз. Ал енді соларды мысалға мына болашақ бағдарламасымен шетелде осы архив ісін меңгерген жігіттер болатын болса, қыздар болатын болса, мына осындай үлкен бастама зерттеумен айналысатын, солар осы іске өздері атсалысса екен деймін. Және біздің осы архивте көп жылдан бері істеп келе жатқан жақсы білікті азаматтар бар. Соларды тарта отырып осы архив жаңағы бағдарламаны жасау керек деп ойлаймын үкімет тарапынан. Және бұл жағынан біз мамандардың еңбегіне, мамандардың білігіне жүгінгеніміз абзал. Өйткені архив деген, тіпті мынау қазір жаңа өзіңіз айтпақшы, шетелдердің архивтерінен біз құжаттар іздеу үшін біз сол бірінші тіл біліп қана қою аз. Ал ол жерде архив құжаттарымен жұмыс істеудің методикалары бар, түрлі жолдары бар. Сол жөнінен арнайы сол шетелге шығатын экспедицияларға бір курстар өткізетін болса, мен ойлаймын архивтер тарапынан ол үлкен көмек болар еді. Және оларды алып келгеннен кейін де ол құжаттарды тағы да шаң басып жатпас үшін, болмаса оны жүйелеп отыру үшін бұл жақта да ғалымдар жұмыс істеу керек. Бұны айтып отырмын ғой, бұл үлкен бағдарлама. Бұның мынау бастамасы бар. Мен ойлаймын, ең бастысы біздің мынау әсіресе мынау облыстарда жүрген, бізде көптен бері істеп жүрген осы архив саласында азаматтар бар. Оларды да тартуымыз керек. Өйткені бізде кезінде облыс емес, мәселен Астана болған, мысалға Қызылорданың архиві мәселен керемет, болмаса басқа облыстардың анау батыс жақтағы Оралдың архивтері, сол жағында көптеген құжаттар бар, әлі де болса көзін ашатын және мынау бізге көп мәлімет беретін. Және бұл архивте мен ойлаймын, біз қазіргі заманның мамандарын тартпасақ бұл бағдарламамыз соншалықты бір табысты болады деп ойламаймын. Сондықтан да табысты болу үшін әрине бірінші кезекте мамандар керек, және екінші жақсылап түзілген тәртіп керек, және қаражат керек. Дархан Қамзабекұлы, енді 5 қазанда елбасымыздың жолдауын жариялаған болатын. Осы жолдауға байланысты көптеген тапсырмалар беріліп жатыр үкіметке де, парламентке де.
өзіңіз өңірлерге барып келіңіз. Жалпы жолдауда халыққа түсіндіру, насихаттау бағыттарын жүргізіп келесіздер. Қандай шаралар қолға алынып жатыр? Біз мына Ақмола облысында болдық, түкпір-түкпірдегі ауылдарда болдық. Мәселен, бір қаланың ортасында, облыстың орталығында емес, әдейі сол ауыл шетте жатқан бір ауылдарға бардық. Соның барлығындағы алған бір әсеріміз шын мәнінде жолдаудан барлығы хабардар. Құдайға шүкір, қазір мынау бұқаралық ақпарат құралдары жақсы жеткізген. Барлығы айтып отыр, осы беріліп отырған мынау халықтың еңбегі, мына табысының, тұрмысының түзелуі үшін ең бірінші адам еңбек ету керек қой. Еңбек етсе ғана табыс болады. Дұрыс айтасыз. Табыссыз ол жағдай ешқашан түзелмейді. Оған бәрінің көзі жеткен. Және осы әсіресе халықтың мынау мектептерде болдық, біз сол мектептерде мынау мұғалімнің мәртебесі туралы заң жобасын жалпы соны өте бір жақсы қабылдап отыр. Және бұл жерде тағы да қайталап айтып кетейін, мен мұғалім мәртебесі туралы осы жолдауда айтылған кезде былайша қарасаңыз, әрбір ата-ана ұстаз. Бірінші ұстаз, одан кейін мұғалім. Солардың жағдайын ата-аналардан артық ешкім түсінбейді де ғой. Сондықтан да ата-аналар осы ұстаздар үшін, ұстаздар ата-аналар үшін өте бір қуанып жатқан жағдайы бар. Осыны мен бұл жерде тағы бір ескерте кететін мәселе бар. Қанша заң қабылдасақ та, бәрібір мұғалімнің жағдайын мұғалімнің өзі түзейді. Мұғалімнің мәртебесін өзі жасайды. Мұғалімнің мәртебесі деген ол меніңше мұғалімнің біліміне, білігіне және қазіргі заманауи технологияларды пайдаланып шын мәнінде оқушыға, шәкіртке бір нәрсе үйретсе, оның мәртебесі өзінен өзі артады. Қазір жалпы үкіметте осы заңды қарап отыр ғой. Енді өзіңіздің ұсынысыңыз, енді ертең парламентке келген кезде қандай ұсыныс берер едіңіз? Бұл заң шындығында да қоғамның бір сапалық деңгейін көрсететін заң болу керек тиіс қой деп ойлаймын. Ол өйткені мұғалімнің алдынан өтпеген ешқандай маман иесі жоқ әлемде. Сондықтан да мұғалімге деген құрмет, мұғалімге деген мынау жалпы қоғамдағы бір орны, оның барлығы айтылар. Ал енді мұғалімнің жұмыс регламенті оның олай бір соқталып кетпей, тек қана мұғалімнің мәртебесін, қоғамдағы орнын айшықтайтын және мен ойлаймын, әрбір мұғалім өзінің біліміне қарай табысы болатын болса, өзінің білігіне қарай енді анау тіпті басқа жұмысқа пайдаланбау керек, мынау мамандығынан тысқары деген ол бұрынғы заңдарда да бар, бірақ орындалмады. Сондықтан да мен ойлаймын, осы мұғалім мәртебесі туралы заңда ең бірінші осы мынау тәуелсіз Қазақстанның мұғалімі деген атақтың, абыройдың кез келген адам үшін мақтаныш екенін дәлелдейтін бір механизмдер болу керек деп ойлаймын. Оған барлық мүмкіндіктер бар және ол жасалады. Енді қазірдің өзінде кешегі бір мәліметке қарағанда 2000-нан астам ұсыныстар келіп түсіпті қоғамға. Енді мен ойлаймын, ол аз емес. Бірақ енді ішінде қайталауда болуы мүмкін, бірақ ең сапалы ұсыныстардың бәрі осы заң жобасына енеді деп ойлаймыз. Біз оны қараймыз, өйткені өзіміз тарапымыздан да енгізетін ұсыныстар болады деп ойлаймын. Дархан Қабзабекұлы, жаңа сіз айтып кеттіңіз, осы ұлттың табысты болуы бұл тек қана жаңағы табиғи байлығынан емес, жалпы адамдардың бәсекелік қабілетімен айқындалады. Бүгінгі жастар, сіздің ойыңызша осы енді өзіңізді жастар жаңашырсыз, келесі жыл жастар жылы деп елбасы жариялады. Енді өзіңіздің осы жастарға не айтар едіңіз? Бүгінгі жастар шын айтқанда маңдайында бағы бар жастар деп айтуға болады, өйткені ол мына тәуелсіздіктен асқан бір өлшем жоқ. Бұрынғы өзінің ата-аналарымен, аға ұрпағымен салыстырып қарайтын болса, бүгінгі жастың шындық мәнінде бағы бар. Қандай білім аламын десе барлық жағдай жасалған. Қайда оқимын десе жағдай жасалған. Еңбек еткен адамға жаңағы өзіңіз айтқандай, шын мәнінде барлық есік ашылады. Ол шетке барып оқимын десе де, бізде мына болашақ бағдарламасы бар, міне 15,000-нан астам бала білім алды. Ал жалпы шетелде оқыған 65,000-нан астам бала екен. Осы тәуелсіздік жылдары. Осы тәуелсіздік деген, мен ойлаймын, кез келген жас азаматқа біздің тәуелсіз еліміздің ең бір сыйлығы еркіндігі, бостандығы және кез келген мүмкіндік, жағдай, енді құқығын сақтауға, правасын қамтамасыз етіп отыр. Жан-жақты болуға. Енді тек өзіне байланысты кез келген жастың. Ал енді мынау
басты байлығымыз енді адамдар ғой. Ал адами капитал сол байлықтың төресі ғой деп ойлаймын. Өйткені сол адамның білімі осы заманға лайықты болмаса, бәсекеге қабілетті болмаса, ол жаңа көштен қалады. Ең алдымен баяғыдағы бір жақсы тілек бар ғой. Ол жаңа қатарыңның алды бол дейді. Қатарыңның арты бол деп айтпайды, ортасы бол деп айтпайды. Алды бол деп айтады тілек. Екінші кетпес дәулет берсін дейді. Ал кетпес дәулет деген ол түптеп қарасаңыз ол адамның білімі екен. Басқа байлықтың бәрі келеді, кетеді. Ал адамның білімі өзінде қалады. Сондықтан да мен ойлаймын, қазіргі жастар бәсекеге қабілетті болу үшін ең бірінші білім керек. Білімді жастар ғана біздің қазіргі мынау мемлекетіміздің тәуелсіздіктің осы кезінде көптеген мамандықтар, жаңа мамандықтарды қажет етіп отыр. Тек қана мынау жаңа IT деп айтамыз, мына цифрландыру бағдарламасында соның өзінде бір 40-тан астам мамандықтар бар екен ішінде. Одан да көп болуы мүмкін. Ал дәл қазіргі күнге керектісінің өзі. Ал енді соның барлығын талғап, өздері мынау бағдар алып, болашақта кім боламын деген сол мәселені шешу үшін де балаға білім керек. Оны тек қана ол тек балаға емес, ата-анасына да білім керек. Сондықтан да мынау келесі жылы жастар жылы деп жариялағаны біздің елбасының шындығында айтқанда үлкен үміт артып және жастарға тағы да жол ашып отырғандығы. Саналы күндерден соң қазақ елі үшін ең басты үлкен мереке, ұлы мереке бұл біздің тәуелсіздік мейрамы. Биыл 27-ші жылын атап өтеміз. Тәуелсіздіктің осы жылдар ішінде бергеніне қандай жетістіктерімізді тізіп айтар едіңіз? Тәуелсіздіктің ең басты жетістігі біздің ұрпақтың санасы өзгерді. Жаңа ұрпақ қалыптасып жатыр. Ол процесс, ол үздіксіз процесс. Қаншама жастардың үлкен-үлкен мәселен әлемді, Қазақстанды әлемге танытып жатқан жастарымыз бар. Мен ойлаймын, осы тәуелсіздіктің жетістігі ғой деп ойлаймын. Бұрын ол туралы айтуға да мүмкін емес еді. Ал енді тағы бір жетістігі шын айту керек. Енді мен мынау журналист ретінде айтатыным, мынау біздің конституциямыз бойынша цензураның жойылғандығы, біздің мынау бұқаралық ақпарат құралдарының осындай деңгейге көтерілуі, барлық қоғамның бүкіл әлемнен хабар алдырып тұрғаны, мынау интернеттің енуі, шын айтқанда өзіміздің тәуелсіздігіміздің құнын бағалау үшін басқа тәуелді дүниеде тәуелді жұрттардың да бар екенін біз ескеріп отыруымыз керек. Салыстырып қарағанда мәселен, біздің қаншама ілгері кеткеніміз, тіпті мынау кейінгі өзіміздің мынау посткеңестік дейміз ғой, сол дәуірдегі Қазақстанның жетістіктерінің барлығы да осы мен ойлаймын, осы Қазақстанның жеткен жетістіктері. Ең бастысы соның барлығы біздің шын айту керек, мынау елдің бірлігінің арқасында өтіп болып жатыр және ынтымағының арқасында. Және шын айтқанда тағы бір жетістігіміз біздің халқымыздың санын көбейіп жатқан. Бұл және халқымыздың өмір сүру ұзақтығының өсіп жатқандығы. Бұл біздің тәуелсіздігіміздің жеңісі деп батыл түрде айта аламыз. Дархан Қабдабекұлы, студиямызға келіп сұхбат бергеніңізге көп-көп рахмет. Тәуелсіздік мерекеміз құтты болсын. Құтты болсын. Құрметті көрермен, осымен біздің бағдарламамыз аяқталды. Келесі кездескенше аман сау болайық.